моментте тағы да операциясына. 70 жастағы батырана Оңайгүл Досмағамбетованы Жаңөзенде ешкім атын атамай, бәрі бір ауыздан герой апа дейді. Бұл құрмет оған тек 12 баланы өмірге әкелген үшін ғана емес, 2011 жылғы Жаңөзендегі мұнайшылар ереуілінен соң зардап шеккен қос ұлына демеу болған үшін де берілген. 7 жыл бұрын абақтыға қамалып, түрмеден соң ұзақ аурудан көз жұмған ұлы Мақсатты қара жер қойнына берген ана енді екінші жылы қайраттың өмірі үшін күресіп жүр. Урологический не қылды ғой. Оның несі қатты болды ғой, соққысы. Ол енді қиын жағдай. Сол енді жұмысына кірісіп қала берді жаңағы әкімшіліктердің айтқан жаңа үй алып беремін, үйден қамтамасыз етемін дегендердің барлығын жаңа айтып қоймай, соны шындыққа не қылып сол көтеріп демесе деген тілегім бар енді. Сол үшін кішкене алдымда тірі жүріп тұр, жұмысқа кіріп алдасыншы, көңілін бөліп бір кішкене жақсы неге шықсыншы, ұмытылсыншы деп сондай мақсат ойлап отырмыз. 25 рет операция үстеліне жатқан 33 жастағы қайратқа тағы да ота жасату керек. Бірақ ол денсаулығынан бұрын жұмысқа орналасуды армандайды. Операцияда күте тұрады да жұмыс жасайыншы одан да деп. Әркімге өйтіп жалынып, ақша берші, не берші. Бір пенсия кімге жетеді мысалы? Қызыма да кеше киім алғанға да дым болған жоқ. Қайраттың шешесі ай сайын Өземұнайгаз мен қала әкімдігіне көмек сұрап барады. Бірақ жауапты қызметкерлермен кездеспек түгілі ғимаратқа кірудің өзі мұң болған. Себебі айтып тұрмын қазір бастығым әкем аттай жиналыста отыр, кездесудемін дейді да енді мен. Сөйтіп айтып тұр ма сонда төртінші күні? Иә, төртінші күні қабылдау, халық қабылдау күні. Жаңөзендегі мұнайшылар ереуілінің лидерларының бірі 36 жастағы Мақсат Досмағамбетов 2.5 ай бұрын облыстық ауруханада қатерлі ісік ауруынан көз жұмды. Ол бұл дертке абақтыдағы азаптау кезінде душар болғанын айтқан. Бірақ құқық қорғау органдары бұған дәлел жоқ деп оның арызын қарамады. Жаңөзен қаласында 2011 жылы 16 желтоқсанда болған мұнайшылардың наразылығы кезінде 16 адам қаза тауып, 100-ден астамы жарақат алған. Сәния Тойкен, Ержан Әмірханов, Азаттық ТВ.